Елімізде квази-мемлекеттік сектордағы сатып алудың заңдық регламенті ұсынылды. Сенаттағы комитет отырысында бастаманы мемлекет қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік төрағасының орынбасары көтерді. Алик Шпекбаевтың айтуынша, ұлттық компаниялар мен акционерлік қоғамдарда бөлінетін қаржы көлемі мемлекеттік мөлшерден бірнеше есе артық. Ал осы сатып алу ісі бойынша пара алып ұсталғандардың саны сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмыстық істің жартысынан асады. Сондай-ақ жеңішінен жалғасқан жемқорлықтың түбіне балта шабудың бірнеше жолы айтылды. Мәселен, сарапшылар кез келген басшы қарамағындағы қызметкердің пара алған үшін жауапты болу керек дейді. Сонда ғана заңды белшесінен басып, пайда табушылар қатары азаят деген пікірде. Бұдан бөлек, мемлекет қызметкерлердің жалақысын көтеру жайы да сөз болды. Алик Шпекбаев пәтер ақы құнын өтеу, зейнет жасындағы мемлекет қызметкерлерге қолдау көрсету керектігін тілге тиек етті. Ауылдық округтарда қызметкер ең төменгі қызметте жүрген лауазымды 40 мың алады теңге. Ол 40 мыңның өмір сүруі қиын болады, иә? Саяси мемлекеттік қызметте жүрген, содан кейін мына корпуса, олардың да санын қысқартып, оларға жалақысын көтермей, соның бәрін егер де төменге берсек, мына аудан, округтарда олардың жалақыларын екі есе, үш есеге көтеруге болады.